Ассалаумағалейкум, бізде бүгін скутерлерге обзор. Honda Dio AF28. Так, спидометрына келетін болсақ, бұның бар жылдамдығы 60 км сағатына. Так, полный бак 5 литр, 2 литрға 100 км. Сонда 200 км, 220 км-ге 5 литр бензин кетеді. Так, японский сборка бұл бізде. Вариаторлық мотор. Бұл бізде 150 кг салмақты көтереді. 2 адамды смело көтереді. Бір пипетті свайфты көтереді ғой. Смело. Так, дисктеріне келетін болсақ, титановый. 2000 жылғы сборка. Так, моторының дауысын көрсетем сіздерге. Так, от алдыруы кикстартермен от алады. Кикстартер ойбой, көп түсіндірін дегенде ұрдығым мынада. Моторының дауысы особо жоқ, моторының дауысы. Газдай газ. Жоқ, көк түсірін шығып атыр. Көк түсірін несін шығып атыр? Так, өзінің салмағы 150 кг. Бұл бушный состоянияда қазір. Бұның жалпы ұзындығы 1640 мм. Багажник, аш багажник. Так, багажнигіне келетін болсақ. Багажнигі іші кең, смело. 2 тауық сыйдыруға болады мына ішіне. 2 индюхны да можно поставить. Так, мына жаққа буфер, заттар салуға болады. Бұла телефон салып қоюға болады ішіне. Өте жақсы. Так, мынау стартермен от алады. Ой, кілті қайда? Мына кілті. Ой, ема. От алдыш бір. Так, мына бізде поворотник, фара, сигнал. Мына былай от алады. Мына бізде фарсы советский сары фаралар жанады. Бұда бір айна несі түсіп қапты мына жерде. Мынау не мынау? Так, мына жерде бір жазылып отыр. Тормозение ма? Так, дисковый тормоз бұда. Дисковый тормоздар. Ближний, дальний, поворотник. Поворотник істеп тұр. Сигнал. Көрсілер шығып кетті емес. Жалпы осындай. Бағасы қанша брат? Так, бұның бағасы 300 мың теңге. Қазір алатын адамдар болса, астына номерін қалдырып кетем. Міне осындай мопед японский. Өлмейтін мопедтер ғой, негізі. Жақсы состоянияда. Ответ дымит.